Бас ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей. Қайырлы күн. Биыл ауыл аманаты бағдарламасына Ақмола облысының 200-ге жуық тұрғыны қатысты. Олар жаңадан кәсіп ашып, жеке бизнесін өркендетті. Бірі мал өсірсе, енді бірі құс пен сүт өндірісін дамытты. Ауылдық жерлердегі халықтың табысын арттыруға септесетін жоба туралы Абзал Балтабаев айтып береді. Руслан Сакалов осыдан 5 жыл бұрын ірімшік зауытын ашқан. Қазір сүт өнімінің 30-дан астам түрін шығарады. Алыс жақын шетелдерден сұранысқа ие. Кәсіпкер биыл Франциядағы байқауға қатысып, 2 қола медальмен ерекшеленді. Процесс, конечно, длительный. Ірімшік дайындауға көп уақыт кетеді. Өз ісіңді ұнатсаң, еш қалжырамайсың. Өз басым ірімшік жасағанда ерекше демалам. Қазір шикізат табу қиындық тудырып тұр. Кәсіпкер биыл ауыл аманаты бағдарламасы бойынша жылдық 2,5% мөлшерімен несие алып, зауыттағы техникалық базаны нығайтқан. Бұның бәрі өндірісті әрі қарай кеңейтуге мүмкіндік берді. Русланның айтуынша, қазір кәсіп ашамын деген жандар мемлекеттік қолдаусыз қалмайды. Всем советую не бояться. Ештеңеден қорқпауға кеңес берем. Әсіресе кәсіп ашуда мүлдем қаймықпаған жөн. Себебі жатқан тастың астына су бармайды деген сөз бар ғой. Қазір кәсіпкерлерге мемлекет зор қолдау көрсетіп жатыр. Сондықтан сол мүмкіндікті пайдаланып батыл қадам жасау керек. Осындай шағын кәсіпорындар арқасында өңірде ірімшік өндірісі 23%-ға ұлғайды. Ауыл аманаты бағдарламасы бойынша ауыл тұрғындарына 1,2 миллиард теңге несие берілді. Бұл жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік берді. Основная часть выданных кредитных средств. Бөлінген қаржының басым бөлігі, яғни 1 миллиард теңге мал шаруашылығын дамытуға бағытталды. Бағдарлама келер жылы да жалғасады. Өтінімдерді қабылдай береміз. Қазір мал шаруашылығын дамытуға өтінімдер түсіп жатыр. Жалпы жыл санап жергілікті шаруаларға көрсетілетін қолдау артып келеді. Тек биылдың өзінде ауыл шаруашылығы саласына 115 миллиард теңге бөлінді. Қомақты қаржының тең жартысы қайтарымсыз субсидия есебінде берілген. Абзал Балтабаев, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезеп. Абай облысында жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 5 мектептің құрылысы басталды. Аймақта 19 мыңнан астам адам баспана кезегінде тұр. Мәселені шешу үшін 60-қа жуық көп пәтерлі тұрғын үй салынып жатыр. Құрылғанына 1,5 жыл болған өңір жылды қалай қорытындылады, әріптесіміз Азамат Қасымның материалынан көрейік. Көкпек ауданының Тассай ауылының тұрғындары облыстың құрылуымен бірге бұрынғы ата кәсібін қайта жаңғыртуға мүмкіндік алды. Биыл көл жағасындағы елді мекенде көп жыл тоқтап қалған балық өндіру цехі ашылды. Биыл сол бұрынғы цехімді қайтадан ремонттап, жөндеп жұмыс орнын бастап отырмыз. Міне қазір менде таңда 20 шақты цехте жұмыс істейді. 32 балықшым бар. Участвует жұмыстейтін. Барлығы өзі 52 жұмысым бар. Міне осы келені бәрін дайындап, шетелге шығаруға планда отырмыз. 2023 жылы облыста осындай 4 жоба іске қосылып, 700-ден астам жұмыс орны құрылды. Аймақта әсіресе құрылыс қарқынды. Қазіргі уақытта өңірде 54 әлеуметтік нысан салынып жатыр. Оның 30-ға жуығы тұрғын үй. Семейде кезекте 14 мың адам тұр. 6 категория бойынша. Осы жылы 211 пәтер берілді. Ең бастысы үй көп балалы аналарға бөлінеді, содан кейін осы ал топтарына және ата-анасы қалған балаларға. 2 жыл болды. 2022-де бізде Абай жастары деген бағдарлама жақсы темппен келе жатыр. 41 жас отбасы баспаналы болды. Өңірдегі өзекті мәселенің бірі мектеп тапшылығы. 9 мыңға тарта балаға орын жетіспейді. Осы мәселені шешу үшін облыста 5 мектептің құрылысы басталды. Екеуі осы Семей қаласында, біреуі 600 орындық Восточный кентінде басталып кетті құрылысы, екіншісі осы 1200 орындық, одан кейін Бесқарағай ауданында, Аягөзде және Ақсуат ауданында тағы да 3 мектептің құрылысы бастауын тапты. Бұдан бөлек жалпы саны 11 мектеп, жайлы мектептің тағы да 6 мектеп алдағы жылы құрылысы басталатын болады. Олардың аяқталу мерзімі 25 жылдың 42-гінде. Биыл аймақта басталған ауқымды жобаның бірі ұзындығы 270 шақырым болатын Аягөз Бақты темір жолының құрылысы. Сала мамандарының айтуынша, шойын жол ел экономикасына тың серпін береді. Жоба жүзеге асқанда Қазақстан мен Қытай арасындағы жүк тасымалы жылына 20 миллион тоннаға дейін ұлғаяды. Жүкті жеткізу уақыты да біршама қысқарады. Мысалы, қазір Аягөз достық деп айтатын болсақ, бұл Аягөз достық үй құртасында 3 күн деп айтатын болсақ, бұл 2 күнде баратын болады бұл Қытайға жүктеріңіз.
Енді бұл Ресейден келе жатқан транзиттік қайда ол транзиттік жолмен кетіп барсақ транзитті қысқартады, көбінесе транзит көбейеді. Бұл енді үшінші шекара Қазақстан мен Қытайдың арасындағы. Облыстың аумағы да кеңейіп жатыр. Президент жарлығымен жаңа Семей және Мақанша аудандары ашылады. Бұл жаңалықты өңір тұрғындары ыстық ықыласпен қабылдады. Енді ел болған кезде біздің шекарамыз ашылмау керек. Жалпы міне бұл саясат не? Ауданның қайттан құрылып жатқан жұртшылықтың тілегі, пікірі, ұсынысы, керек болса зары. Сол тәңірдің де құлағына, әмірдің де құлағына шалынған күн. Облыста жылдар бойы қордаланған мәселе аз емес. Түйткілдің түйінін тарқату үшін үкіметте өңірді дамытудың 5 жылдық кешенді жоспары бекітілді. Маңызды құжат аясында құны 1.9 триллион теңге болатын 102 шараны іске асыру жоспарланып отыр. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, 24 кезет, Абай облысы. Жахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Қуаңшылық мароккалық шаруаларды қыспақ қалып жатыр. Жауын шашының аздығынан егістіктің көбі күйіп кеткен. Шаруалардың сөзінше жағдай жылдан жылға күрделеніп барады. Сондықтан олардың дені егін егумен бал бағудан бас тарта бастаған. Ресми дерек бойынша биыл Мароккода жауын түсімі орташа көрсеткіштен 67% аз болған. Осыған байланысты жергілікті билік елде суды пайдалануға шектеу қойды. Марокко тұрғындарының 1/3 ауыл шаруашылығы саласында еңбек етеді. Ел экспортының 14% осы сектордың үлесінде. Толассыз жауыннан Ұлыбритания мен Еуропаны жалғап жатқан жерасты туннелін су басты. Соның салдарынан теміржол қозғалысы тоқтап, мыңдаған жолаушы межелеген жеріне жете алмай қалды. Әзірге Евростар компаниясының пойыздары қашан жолға шығатыны белгісіз. 10 шақты күн бұрын дәл осындай жағдай тіркелген. Бірақ ол кезде бұған көлік қызметкерлерінің шеруге шығуы себеп болған еді. Көз линзасына арналған пластик қораптарды енді құрылыс материалдары өндірісінде қолдануға болады. Австралияда осындай жоба іске қосылды. Компания бұл арқылы керексіз затты кәдеге жаратып қана қоймай, қоршаған ортаны пластик қалдықтардан тазалауды да мақсат етеді. Жергілікті жұрт жыл сайын 1/2 миллиардқа жуық линза қорабын қоқысқа тастайды екен. Оларды жинау үшін бірлестік елдегі барлық дәріханаға арнайы жәшіктер қойып шыққан. Нью-Йорктың басты алаңы Таймс-сквер-де жаңа жылдық шар орнатылды. Биыл ол 192 үшбұрышты бөлшектен құрастырылды. Әр қайсын шеберлер қолмен жасап шыққан. Шараны ұйымдастырушылардың айтуынша, желтоқсанның 31-де бұл шар дәл осы алаңда дәстүр бойынша биіктен баяу түсіріліп, 2024 жылдың басталғанын паш етеді. Сол сәтті тамашалау үшін Таймс-сквер-ге миллионға жуық адам жиналады. Ал Павлодарда Аяз Атаның резиденциясы ашылды. Жаңа жыл қарсаңында мерекелік атмосфераға бөленгісі келетіндер ертегі кейіпкерлерімен кездеседі. Ертістің жағалауындағы ерекше үйде әсіресе балаларды сыйлығы мол сандық, сиқырлы таяқ және мерекелік дастархан күтеді. Аяз Атаның резиденциясын іздеп келдік. Ол шынымен де адам аяғы баспайтын тоғайдың шетінде жеке дара тұрған үйде орналасқан екен. Қазір бізді ертегі кейіпкерлері қарсы алатын болады. Биыл солтүстік өңірде ауа-райы таң қалдырып тұр. Қар аз түсті. Соңғы күндері жауған жаңбырдан дала көк мұзға айналған. Жаңа жылдың келгенін тек Аяз Ата мен Ақшақардың үйіне кіргенде сезінгендей болды. Здравствуй, моя хорошая. Здравствуй, внученька. Ой, гости приехала, да? Молодец, молодец. Это вот наш дом со Снегурочкой.
Проходи, будь как дома. Арнайы безендірілген үйдегі әр бір заттың орны бөлек. Мысалы, көне сандықта балаларға арналған сыйлықтар сақталады. Сиқырлы таяқ армандарды орындайды. Ал ақша қарысынған шайды ішпей тұрып, міндетті түрде тілек айту керек. Чудо верить нужно обязательно. Сіздің жасыңыз қаншаға келсе де ғажайыптан бас тартпағаныңыз абзал. Ол шынайы сенетіндердің өмірінде болады. Біздің үйімізде осы мақсатта салынған. Бұл жерге келгенде ересектердің өзі балалық шаққа қайта оралады. Мұнда артық зат жоқ, бәрі ертеге сәйкес ойластырылған. Ал Аяз атаның көмекшілері ақша қар мен ергежейлі балаларға арналған сыйлықтарды дайындап, сандыққа салады. Келген қонақтарға шай береді, тіпті ән шырқап, мерекелік көңіл күй сыйлайды. Үйдің екінші қабатында бас кейіпкердің жұмыс бөлмесі орналасқан. Онда балалардан келген хаттар қабылданады. Аяз атаға хат еліміздің көптеген өңірлерінен келіп жатыр. Вот Жансая из Карагандинской области. Мне Караганды облысынан хат жазған Жансая Барби қуыршағына тапсырыс беріпті. Биыл бұл қуыршаққа сұраныс өте көп. Ал Алматы қаласынан хат жолдаған Милана әлемде бейбітшілік орнағанын қалаймын депті. Аяз атаның уақыты тығыз, күні бойы қонақ күтеді. Оларға көңіл бөліп тілегін орындауы шарт. Сыйлықтарын үлестіріп хаттарына жауап жазып үлгеруі тиіс. Жаңа жыл жақын. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Егіліков, 24 кезет, Павлодар. 2024 жыл 4 жылда бір айналып келетін кібісе жылы болып саналады. Яғни басқа жылдарда 365 күн болса, кібісе жылында 366 күн бар. Басы артық бір күн ақпан айының үлесіне тиеді. Күнтізбедегі бұл өзгерістің мәні неде? Кібісе жылының ерекшелігі қандай? 2024 жылдың иесі ұлудың түр әлпетін дұрыс бейнелеп жүрміз бе? Тілшіміз Гүлжан Көленқызының материалына кезек берейік. Кібісе жыл қосымша күні бар жыл деген сөз, яғни кіріккен күн деген мағынаны береді. Қолданыстағы Григориан күнтізбесінде бір жылдық күн қозғалысы 365 күннен тұрады. Бірақ іс жүзінде жер күнді дәл 365 күнде айналып өтпейді дейді ғалымдар. Әр жылда күн қайырудан 6 сағаттан артылып отырады. Артық қалған сағаттар 4 жылда бір тәулік болып күнтізбеге қосылады. Бұл жайтты ежелгі мысырлықтар мен римдіктер де білген. Ал орта ғасырларда шығыс ғалымдары осы мәселені зерттеуге ерекше үлес қосқан. Кібісе жылды есептеуді тұрақтау ол шығыстан басталады. Селжүк династиясының султаны Мәлікшах 1072 жылы билікке келеді. Өзінің билікке келген кезіндегі ең алғашқы қолға алған әлеуметтік маңызы бар, саяси маңызы бар істің бірі ол күнтізбені есептеп қайта шығару. Обсерватория соқтырады. Оған Омар Хайям, Аль-Васити сияқты бүкіл шығысқа белгілі ғалымдарды жинап, нәтижесінде күнтізбе жасалып, күн қозғалысына негізделген күнтізбе жасалып, кібісе жылды есептеп шығады. Ел арасында кібісе жылына қатысты түрлі наным сенімдер бар. Мәселен, бұл жылы қиылған неке сәтсіз болады деп ырымдап жатады. Алайда статистикаға сүйенер болсақ, оған ешқандай дәлелдер жоқ. Мәселен, кібісе жылы болып саналатын 2020 жылы Алматыда тіркелген некенің 5284-і сәтсіз болған. Ал 2021 жылы қосылған жұптардың 5281-нің жолы екіге айырылған. Демек, айтарлықтай айырмашылық жоқ. Сондай-ақ, кібісе жылында табиғи апаттар жиілейді деп жатады. Бұл да бос наным. Биыл Түркияда болған жойқын жер сілкінісінің кібісе жылымен еш байланысы жоқ екені айдан анық. Жастар үйленемін десе, жастар пәтер алайын деп жатса, жастар орта буындағылар үй салам деп отырса, мынандай кібісе жылы, высок осыны жылы нету болмайды деген, ондай бізде ешқандай қараңғылық болмау керек. Мен енді әбір, міне қазір 24 жыл келе жатыр, 24 жыл мен кәдімгідей өзім, отбасым, балдарым үлкен үмітпен қарсы алайық деп отырмыз оны. Ешқандай оның байланысы жоқ. Шығыс жылнамасына сәйкес 2024 жылдың иесі айдахар. Біздіңше ұлу, 12 мүшелдің бірі ұлу, жәндік пе әлде жыртқыш па? Себебі қазір мүшелді бейнелейтін суреттер мен ескерткіштерде ұлу жылында жұмсақ тінді су жәндігі бейнеленген. Бұл өрескел қате дейді этнограф ғалым Тәттігүл Қартаева. Қазақ халқы жыртқышқа, азулы хайуандарға эфемистік атау қолданған. Яғни жанама бүркеме атаулар берген. Ұлу айдахардың жанама атауы дейді ғалым. Соңғы жылдары қазақ күнтізбесінде суда өмір сүретін жәндік, яғни зоологиялық тұрғыда моллюскалар тобына жататын ұлуды көрсетіп жүр. Яғни улитканы көрсетіп жүр. Бұл улитканы көрсетуге деген қателік алғашқы жазба ескерткішінің бірі жыл қайыруға байланысты ол Махмұд Қашқаридың Диуани Лұғат ат-түрк деген еңбегі. Сонда 5-ші жылды неге жылы? Тимсақ жыл деп береді. Түркі сөздіктерінің барлығында
осы Махмуд Қашқаридің нег жылы, Тимсақ жылы деп беретін жазбасын, ол қазіргі бүгінгі күнгі жыл қайырудағы 5-ші жыл Айдахар жылына тура келеді деп жазады. Осы 5-ші жылға е хайван, ол су хайуаны деп жазған. Қалай болғанда да жыл иесінің сумен байланысы бар. Сондықтан жорамалшылар келер жылда құрғақшылық болмайды. Жыл тыныштықпен, берке молшылықпен өтеді деп болжап отыр. Гүлжан Көленқызы, Бен Нарымбаев, 24 кезет, Алматы. Әзірге тарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықты күтіңіздер.